Кишке 7-ші орта эфирде Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал хайырлы кеш һәм болашақ темалар хақында қысқаша. Бұрынғы язмалардан цифрлы мәгълүматқа қадар. Большой пользователь и поклонник архивных дел. Татарстан архивы соңғы 100 жыл ішінде нендей өзгерістер кешіре, бұлар хақында толығырақ Нияз Рахман. Нишен Казан автобусларында тузан. Утыра тұрған жерге жиренмейші, һәм киіміңді пішіратмейші, отырып бола тұрған түгел. Мәселеге Руслан студияға ашықлық кіртуге тырысты. Казанда ағаш кесу тыйылған яшіл пойыз барлыққа келер ме? Бетон ішінде ғана кісі ята алмай. Ол нинди білемелеріні өз ішіне алашақ, жәмәғат тыңлауларынан Гүлна Сайфетдинова. Қорғалар хүжім ете. Балкон залетел ворона, так там блестящая кофта моя висела. Я просто ее вынуть не могла. Не ішін олар кішілерге тошлана башлаған. Бұл хақта Гүзел Әлімова. Бюджетті тілесе нәрсеге сарыф етмейше, сақшыл қолданырға ең мүһиме социаль бұрышларына уақытында өтерге. Бүгін үкімет йортында ұзған кеңесшмеде президент Рустам Миннеханов шундай мақсат қойды. Мұнда биылдың бірінші үш айында бюджет өтелішін тексерділер. Финанс, қазына, салым органдарының ішшілігін қарадылар. Татарстан бюджетінің кірімі ұзған жыл бен шағыштырғанда 485 миллион сумға кеміген. Бұл кейінгі хәл деп білдірді президент. Себебі табыс һәм милік салымын төлемеушілердің артуы. Рустам Миннеханов жауаплы органдарға тиісті шара көруге қошты. В расходной части нужно обеспечить жесткую финансовую дисциплину, а также абсолютное исполнение первоочередных и социальных обязательств с учетом задач, поставленных в майских указах президента Российской Федерации. Россия архивчылары зур проблема алдында қолғаны. 20-30 жыл ішінде технологиялар түптен өзгере. Бұл шартларда архив документларын нешек соқларға, соңыларыны бір форматтан екіншісіне нешек көшіріп жетіштіруге. Бүгін әліге мүхим сұрауларыны Қазанда да көтерділер. Башқалаға дүнияның 20 илінен 250 архив жетекшісі келді. Электрон қызмет көрсету керекліге тиішлі законларының жетмеуі, соқлау орынлары қытлығы, күн өзек мәселелеріні ісе Нияз Рахман тыңлады. Татарстан дәулет архивында 2 ел барған ремонт табам шортлар шоқ қатырлық бұғыналар білен президент танышты. Мұнда Рустам Миннехановтың әтесінің бабасы документлары да соқлана ауылда оқу-оқыту үш алып барулары турында. Татарстан дәулет архивы Россиядағы ең бай архив санала. Мұнда 3 миллион 700 мұнан артық документ бар. 18-і бек қиметлі. Мұнда соқланушы барлық документларда иминиетләштірілген. Оларның бірсігіне миллион сумға тең. Ләкен ең мұхиме оларның тарихи қиметі. За 25 лет современной России. Соңғы 25 жыл ішінде елде 6 федерал архив болдырылды. 20 түбекте 34 шундай объект барлыққа келді. Татарстан соқлау һәм шартлар бойынша лидерлар ретінде. Мұнда қазір барсы да заман талаптарына жауап бере. Шартлар өзгеріп тұрғанда архив документлары нешек соқларға? Қазанға жиылып 250 архивші шул сұрауға жауап іздей. Польша, Қытай, Түркия, АКШ, Германиядан делегатлар бар. Башта олар заманша техника білен таныша. Әлбетте әлігі юнайшта заман технологиялары бірінші планыға шыға. Татарстан дәулет архивында бүгінгі күнде мына шундай заманша жүйелеманы қолданалар. Ол Германия аппаратурасы. Шунысын айтыра керек, әлігі сканер мына шундай бұрынғы китапларына түсіруге сәләтлі, һәм инде әлігі процестан соң ол турыдан тұрмына компьютер бетіне шыға. Шунысын айтыра керек, бұл жүйелема бір жылы 35 битлік китапны түсіре ала. Архивның келешегі цифрлы технологияларда деп қатынашушылар мәғлімет ашық та, қолданушылар үшін оңайлы форматта да болырға тиеш. Я большой пользователь и поклонник архивных дел. Я считаю, что эта тема, она очень важна. Мы должны думать не отрезок там 5-10 лет, сколько мы работаем. А то, что мы сегодня обсуждаем, возможно, через 500, может быть, через 1000 лет и более, это будет интересно для наших потомков. 25 жыл элек мәгълүматны дискеталарда тотсалар, бүгін флешка, диск кебек саклау шаралары бар. Бірсінен бірсіне көшіргенде қиметлер кифтен нешек жуымасқа. Шарада қатнашушылар электрон документлар келешектің тұтқасыдай. Тек әлік олар көп ұшырақта законлы күшке ие түгіл. Шулық сотларда, демек архив өлкәсінде яңа законлар керек. Цифрлы иқтисад блокчейн мүмкіндіктерін арттырашақ. Нияз Рахман, Андрей Цинтальцев, Елшат Мохаметов, Яңа ғасыр каналы.
Четырклі темаға сөйлешіні көңілі көтәрінкілігі үшін жердан башладылары. Бүгін шәһәрнің тұрақ коммунар хужалық комитетіна шүп яндыру заводы бойынша ұйышқан үші түркімнің үшірашу ұзды. Не үшін инвесторға завод төзу үшін альтернатив участок тағдым етілмеген. Шүпні юғыту үшін пиролиз термик торқату олымын үйренмелер ме? Сұрауларда тағдимлерді бек көп, қазір экологик күзәту өткәрі бойынша іш башланған. Я направил запрос в институт имени Арбузова о проведении экомониторинга вокруг существующих объектов захоронения отходов и поселка Осиново, Салават-Купре. Значит, программу мониторинга состояния окружающего воздуха подготовил Росприроднадзор. Хайырлы сағатты. Сорман, Зай һәм Мүслим районнары бүгін шешуге шықты. Бірінші гектар орпа культурасы инде жер қойынына топшырылды. Олдыңғыларға яқын күннерді қойбір күнияқ районнарда қушылырға жейіні. Әлге көпшілік муниципалитет басуларында көзгі культураларыны һәм көп еллық үләндеріні тұқландыру бара. Түнияқ районнары қырға шыға олмай, онда қор йота, Татарстан басуларындағы йозғы үш кейфі турында Лейсан Сабирова. Илдар Зинуров 12-й ел шешуге шықты. Сарман агрофирмасы кырларының бірінші гектарын ол өз тракторы білен еріп ұза. Ола тұршығына сынатмасынды кейф әйбәт техника әзір. Тұршығанда ес жерге қора бінді. Ұзындығына бойына жер ұзын бойын сайынды. Гектар беріпілай. Но техника әйбәт. Рулы еген. Бірінші арпарлықлары жерде бұйыл культурның майданларын арттырғанлар хұжалық 21 мін гектар жерде шәшушілерін алып барашақ. Мақсат ұңышны ұзған ылғы 46 сетнердан түшірмәу. Бізгер әлі 100% үздік, мұнар мұны әзір болып келе, мұнақа жаңғырда беш айттар әбейді өзден. Ойырын басуларды әрсесі. Ойырын басуларды әрсесі. Ойырын басуларды әрсесі. Сойлап қынайшы бізді. Мүмкінде бүтін техникалар язғы қырышышларына әзір 100% ошламалар қойтқан. 89 килограмм тәсірті үшін мәдді де болса, енді біздің агрофирма ларда 130-120 килограмм тәсір түсі мәдеде ошлама тұпланған. Күршілері Зәй білен Мүслим районларында да шәшуге шықтылар. Зәйді қызғы культураларына қам көп еллық үләндеріні тұқландыру тұлысын шәті мамланған. Бірінші шығышы районлар шыл ақтанышлар, нұрлатылар. Алар кеяшек шушы бірінші әкімді алла берса тұтынар деп нетәуіз жерінің неше килоны қарай енді. Нұрлатты ақырларыны тұқландыру үші тамамлана күшеткенлі ауылы яндағы басуда костер үләні ешіленіп келе. Туфракта дым барында тұқландыру қам қаплату тисті тұзарыр. Әлгерген жерлерді енді агрегат артынан тұзан көтерілі. Республика аграрийларына 3 миллионға яқын гектарда оңыш үстіресі бар, шуларының 1 миллион 700 мін гектары язғы культуралар. Шешуге барлық районларда май берерімлерінде гірлеп шығар деп планлаштырға. Нұрлат телевидениесі ердемі білен Лейсан Сабирова, Фуат Гайсин, Булатшы Фигулин, Марат Зайдулин, Яңғасыр каналы. Қазанның именлік метростанциясын түзіні тездетірге бүгін үш барышы білен тонышқай шәһәр мәрі сұрметшін шұндый әмір берді. Жүңу проспектіндан алып, именлік станциясына қадар түзілішіні 2014 елда башлағаннар еді. Оның ашылышы бірнеше тапқыры кешіктірілді. Бүгін объекта 180 күші үшілей, түзіліш бойынша түп үшілер біткен, вентиляция системасын текшересі, инвалидлар үшін шортлар бұлдырасы, станцияны үшлетіп жіберу үшін әзірлесі, әйләне тересін тәртіпке кетересі, юллар соласы да бар әлі. Автобус салоны пішірақ, ұтырғышларда тәрезе қырыларында тузан тұтқышларға тұтынып та болмай. Қозан қолқы қызыл автобуслардағы шисталықның тұрышынан шулай деп зорлана. Қойбірлері біздің редакцияға да шолтыратты. Әлігі тәңқит сөздері дүзілікке тұру келем екен соң. Бүгін біздің хабаршылары маңа ошықлы күрті үшін Қозан ұрамларына шықты. Тұлырақ Руслан Хұсынұдинов. Қозан халқы ертен хамкеш автобус салонларында пішірақ деп зарлана, біз ұшырақ рәуіште 56-шы маршрутын сайлады қан. Өзі біз текшіп қарияшақ біз мә? Мисал үшін береді көпмі тузан. Бұ бір күнлік мә? Ләпір атмалық тузан мә? Сұрау ашық қала. Шақшы бұл особенно язын икізін. Екі күнілік автобуста бардым. Тузаны бек көп еді. Шуны сулап барыға туры келді. Неужели перед выходом на рейс нельзя это все протереть? Илмаз Низамов та күн сайын 56-шы автобуста ери. Башқалар сөзлерін ол да құплай. Хава сулап барлық төгілді. Отыра тұрған жерге жиренмейші, һәм киіміңді пұшыратмейші, отырып бұла тұрған төгейді. Ә кондуктор пассажирлар фикірі білен келішмей, хатта кеңеш бере. Вахил бұлса девайын, ехолдышын открывайын. Автобуслардағы шисталық нешік сақланырға тиеш, кім жауаплы, жетекшілерге әмірі жағат етебіз. Автобуслар біздің автопыға кіргенде баралар мойкаға, мойкада юалар, также и снаружи, и ішкі яқтарында бүтін жерлерін сүртіп, юып, Ертеблен біздің каждый линейда тұра кішілер, ответственный қарайлар да текшірелер
әшәке болсалар, яңадан бұрып, автобуслар мойка арқылы яңадан шығып кетеді. Патыпыда автобус салонда тузан һәм пишрак булуын хаотырышына бәйләп аңлаталар. Ҡым белән тузанны пассажирлар салонға үзләре аяк кейемнәре белән иәртеп керәделәр. Тик бу ғәдәти хәл бит. Автобуслардағы чисталық даими сақланса, мондай аҡлауның моғайын кирәге дә булмас иде. Руслан Сыдинов, Данил Филатов, Яңағасы каналы. Татарстан районнарында юл ремонтлай башладылар. Нурлаттағы Қарауыл тауы көпірінде де іші қойны, берді юлны түзгілендірелер, ян-яптағы құрылмаларыны оғарталар. Башқа участокларда үшлеушілер шықырларыны яумабілеш мәжгүл. Терен ұрынларға сыйық битум солып асфаль жейелер ремонттан тұш, бұйыл Нурлат районының дүрт ауылында вақ таш білен юл салынышақ. Қазанның Ешіл Білбауы болашақ аңа башқалай экологлары шәһәр тересіндегі урман һәм сулықларына кірті. Бүгін бұ хақта жемәғат тыңлауларында сөйлештілер, өз фикірін іштемағи палаты вәкілдері, білгіштер һәм шәһәр халқы да жеткірді. Башқаланың Ешіл қалқанына кім нинди үміт бағлайсын тулыра Гүлна Сайфеддинова. Вопрос о включении участков в зеленый пояс. Очень сложен, но надо с чего-то начинать. Залда жиылышылар башқалаға ешіллік жетмеді біршылы ашуңа да иләне терені соқлау тұрындағы федерал законға өзгәріш кіртіліп, урман парк ешіл поясы деген термин барлыққа келуін хоплайлар. Мынды білемелерді оғашларыны кесіп түзіліш башлау тыйыла. Ел сайын қояндыр орын табабыз, енді бір қоя түзіліп болмас деп ойлайсын. Шушында яңадан бір ерт салабыз, екі ерт салабыз. Әкішіге, балаларға, ұлыларға неше кетіп жол итерге сон. Шушында мына интенсив тұрмыш алып барғаннан сон бетон ішіндегі әкісі ұят алмай. Оққыш көлі дәруішілер бестесі Константиновка, Самасыр, Азина, Нұқса урманы екі дистелеп шәһәр урманын ешіл поясқа кірту қаралы. Халықтың өз тәқдимі. Зур түзіліш башлану қорқынышы болған майданларына кіртуіні сұрайлар. Барлық тәқдимлер есепке алынырға тиеш. Ләкин ешіл поясның шеклерін белгілеу жеңіл болмаяшақ. До сих пор не завершена работа. Урман фондын кадастр хисабына кую іші түгелленмеген, түзілішке берілген майданларыны белгілеу қиын. Мыннан тыш ешіл зонда оғашлар кеселе, ә олмашқа отыртқанлары өсіп кетмей. Бірнінде экологик файдасы йоқ. Шул мәсьәләләрне күтәрерге кирәк. Бүген яшел пояс өчен күпчелек тауыш бирде. Бу беркетмә дәүләт советына юлланып 40 көн дәвамында карар кабул ителергә тиеш. Аннан соң бу зонаның шикләре билгеләнәчәк. Гөлнәс Сәйфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Шалыда яшәүчеләргә қорғалар һөҗүм итә, алардан 27-нче комплекста яшәүче халық зарлана. Усалланган кышлар фатирларга ук ишеп кире башлаган. Қонатлы дуслар, ни өчен Шалы халкы белән дус түгел? Балкон залетел ворона, так там блестящая кофта моя висела. Я просто ее выгнать не могла. Энжи Садыкова қорғалар белән қара-қаршы күрші болып яши. Кышлар фатир терезесе төбендә уя корган. Алар монда 20-дән артып китә. Бабушки у нас на скамейке сидеть не могут. Әбиләр скамейгә чыгып утыра алмай. Улы машинасын юып кына кайткан иде. Төшкә инде пишратып бетергәннәр. Қорғалар мында бірінші елғына түгіл кішілер енді сәлеметлігі үшін құрқа башлаған. Қорғалар бұйыл бек ұсал дейлер, хәтті фатырларға үшіп кірелер екен. Сейчас уже вороны начинают откладывать яйца у себя в гнездо. Қорғалар имреншілерден болып ұяқыра, юмырқа сала, қазір шушы шыр. Өз-өзін сақлау, территорияларын яқлау инстинкті бұл. Шуңа да хүжім етелі. Цыпленка могу стешить. Қорғалар өз табышын ешіре біле, олар бік ақылы, хәм шулы уақытта хайлекер қышларды орнитологлар. Ғалимнер түрлі тәжірибелер өткерген. Міне қорғалар тымшығы білен жимні электрі үшін су тұтырған сауытқа тош ташы. Бұл қышлар светофор түсін, бұаларыны ұлылардан ойыра, шәһәр жерінде олар бір нәрседен де қорқмай. Кошки не ладят по деревьям, не опасны для них. Аларны қорғатырға мәшелер ағашға бик мініп йөрмей, башқа жанварлар йоқ. Қоршыға кебі күшлі қышылар шәхәр жерінде ғумен ұшырамай. Шалының 27-ші комплексында ешәушілер башқарма комитетқа идерәші компанияға ход еллаған. Әліге ердем йоқ, шынке ағашларыны кесерге ярамай. Ұяларын олсанға қорғалар аны көршідегі ағашға ясаяшақ. Шуңа шәхәр халқына қышшықлар қонат қаққанығына күтесі қола. Шалла телевидение сердемлен Гузель Алимова, Яңа Гасыр каналы. Дәүләт Советының шираттағы сессиясе 25 апрельдә узачак. Бүген парламентның президиум утырышында шулай дип килештеләр. Депутатлар 42 сорау карарга планлаштыра, жер кодексына төзәтмәләр кертергә һәм Россиянең табигать күзәтчелеге идарәсенә Татарстан бүлеге эшчәнлеге турында хисап тыңларга җыйналар. Фәрит Мөхәммәтшин канунларны бергә язабыз дип аталган парламент акциясенең дәвам итүен искәртте. 2 ай дәвамында татарстанлылардан шактый тәкъдимнәр алынган. Күп кенә мәсьәләләрне күтәрәләр халық. Без барыбыр да шатланабыз. Без біліп тұрабыз, бізге халық шана демек, бізге язғаш, біз оны қорыбыз. Мен жіберем оны комитет рейслеріне.
Сейсетче депутат Буларга Ештен Иренелер Букуннерде Югарусланда Бердем России партиясынын Бүтін России Иштимағы Сейси Ештер Уйшмасынын Шираттағы форумы узды. Анда 1000-ге оқын Еш гвардейші қотнаша олар үшін 5 күнгі сузылған сейси мектеп бу, елінің түрлі пішмақларынан жиылған егіт қызлары, думы депутатлары, дәулет ішіктілері білен ұшыраша. Бүгін Татарстан парламенті башлығы Фәрид Мохамашин Ешлерге мастер-класта уздырды. Әргі ұшырашу турында Фәйрүзе Мәжитова. Ул еш депутат, үзі жетекші де әлі, Эльмир Ахметова Қозанға еш гвардия форумына тәжірибе топларға келген. Оның көбіклер мұнда мінге оқын. Ешлер Россияның 84 түбігінен жиылған. Минім үшін. Ол бик яхшы практика. Чынки мұнда түрлі-түрлі регионнан келген кишілер. Форум түрлі ұшырашуларға бой. Үш күн ішінде ешлер сейсетчілер, колемиелері, жемағат іштеклілері білен оралаша. Парламент башлығы Фәрид Мухаммедшині айруша жылы қоршыладылар. Яшлер білен оралашу қызықлы ұзды. Фәрид Мухаммедшин Татарстан иктисадының негізі, шылай ғойлелер нық болсын үшін көп қатынылық тұрында қонынны қабыл итмәулерінде татар шәнішік үйренуінде сүйледі. Татар тілін ұқыту мәселесінде о сызықлады. Я думаю, что мы ищем форму сейчас Министерство образования и науки Республики Татарстан для того, чтобы удовлетворить спрос татарской части населения на изучение родного языка, языка отца и матери. И никак тут ему вот так запретом сказать, мы тебе запрещаем изучать язык отца и матери, мы права не имеем. Вот этот вопрос, он остается, мы ищем решение с федеральным центром. Спасибо. Форум одно зағына қадар деуам етешек. 6 күн ішінде мұнда 100-ге оқан спикер шығыш ясый. Жиынның түп мақсаты 3 жылға Еш гвардияның үсі стратегиясын түзу. Ешлер юнелішлеріні белгілеген енді. Ол тыныш ил, оқылы жәмбият, кәм нық ғайлы. Фәрізе Мәжитова, Андрес Нтальцев, Иоғастыр каналы. Алдағы мәғлүметіміз журналистыққа оқу үшін ТНБ грантын оларға тілеушілер үшін конкурсының бірінші этабы давам ете, ежеді үшілер Хоман Киле, КФУ-ның журналистикі бөлігінде Еңағасыр хисабына оқып, онлары біздің каналда үшілерге тілеушілер 19 апрелге қадар конкурсқа езілерге тиеш. Оның тәртибі турында ТНБ сайтынан білерге мемкен, бош битке кірге конкурсының баннерын ошарға керек бірінші ежеді үш эссені pr.tnv.mail.ru адресі бойынша жібересе. Ең талантлы тотар ешлері біз сізді күтеміз. Муниципаль қызметкерлер, тәқдимлер, хәм журналистар қызметі Татарстан Дәулет Советында еллық конкурсқа нәтижелер ясалды. Жеңушілер үш номинация бойынша белгіленді. Ол ең яхшы муниципаль жетекші, муниципаль бірімліктер тарапынан тәқдимлер, хәм муниципаль идара хақында ең яхшы журналист іші. Конкурсқа 100-ден артық ғариза қабыл етілген жеңушілер махсус дипломлар білен де бөлекленді. Россия футбол бойынша дүния чемпионатына әзірлене. Бүгін Мәскәуде жанатарлар үшін мақсус ясалған мобиль қушымтаны тәқдим еттілері. Бұл карта матчылар ұзушы 11 шәһәріні шул есептен Қазанны бірләштіре. Мұнда туристлар үшін керекле барлық орындар, консулдық туқлану нұқталары, полиция, жанатар паспорт алу пунктларда көрсетілген мобиль қызмет, хәм түбектің өзіншелігін де көрсете. Ол келесі отнадан ішлі башлайша, ханың аша мәғлүметіне жидетілді. Рус, инглес, испан, немец, француз, италия, португалия тілінде оқып болашақ. Бүгін күндізгі 12-де футбол бойынша дүния чемпионатына билет сатуының ақырғы этабы башланды. Жанатарлар онлайн режимде билет ола. Мұның үшін Халықара футбол федерациясы сайтында мақсус ғариза тұтырасы. Билеттан тыш жанатар паспорты керек. Ол стадионларға кіруден тыш жемағат транспортында төлеусіз жүру құқығы бере. Ярты миллион кіші шундай паспортқа ие болған енді 500 мың кішінің яртысы россиялар, қалғаны шетел уәкілдері. Есіңізге түсіребіз, дүния чемпионаты 14 июньде башланып 15 июльге қадар давам етешек. Россияның 11 шәһәрінде шул есептен Қазан Арена стадионында уза. Башқалада 6 ойын өтерге тиеш. Жер дуслаштырады, туңанлаштырады. Бірінші минуттан Қазанда Тотар хәм Башқырт эстрадасы юлдызлары қотнашында Дуслық көпірі фестивалінің гала концерты башлана. Екі республика халқын милли мұңнар білен бірләштірген фестиваль Мәскәуінің Кремль сарайында башланып, елінің 11 түбегі оша ұзды. Пирамида көңілші өзегінде Айгел Бәдірдинова ішілей. Айгел, фестиваль мақсатларына еріше алған мекен соң артистлар не қадар көп?
Хайрлы кеш, Фәнис, концерт минуттан минутка башланырга тора. Дуслык күпере инде ул мәдәният дөньясында ел вакыйгасы дияргә була. Чөнки татарлар һәм башкортлар инде алар гомер-гомергә дус тату яшәгән халык, һәм инде аларның телләре дә охшаш, мәдәниятләре дә, көйләре дә, динебез дә бер. Һәм артистлар бүген менә сәхнәдә ясаган сәхнәдә чыгыш ясаган артистлар да шушы фикерләрне халыкка җиткерергә тели. Дуслык күпере фестивале грандиоз концерт белән Мәскәүдә башланып киткән иде. Кремль сараенда ул 6 меңгә якын тамашачыны җыйды. Анда Россия һәм Татарстанның популяр йолдызлары катнашты. Ринат Ибраһимов, Хәмдинә Тимергалиева, Гүзәл Уразова, Элвин Грей. Дуслык күпере фестивалендә бүген шулай ук әлеге популяр артистлар катнаша. Инде әлеге фестиваль 11 төбәктә булды. Ул Уфа, Екатеринбург, Самара, Төмән, Пенза кебек шәһәрләрдә. Артистлар бердәмлек рухын сизә, һәм инде шуны халыкка җиткерә, бу әлеге фестивальнең төп максаты да. Һәм инде әлеге фестивальне оештыручы Рәшит Вахапов исемендәге мәдәният фонды җитәкчесе Рифат абый Фаттахов хәзерге минутларда безнең янда. Рифат абый, менә концерт башланганчы бераз аралашып киттек әле. 70-90 елларда инде белгәнемчә башкортлар һәм татарлар бергә сәхнәдә чыгыш ясыйлар иде, концертлар куялар иде. Һәм инде аннан соң ничектер онытылды. Менә бүгенге көндә ничек аларны кабат җыя алдыгыз, һәм гомумән артистлар моңа нинди мөнәсәбәттә иделәр? Сүзрәк әйтәсез, һәрбер яңалык ул кайчандыр онытылган әйбер. Әлбәттә, бу безнең бик грандиоз масштаблы проект. Менә бүген концерттарына да 220 артист катнаша. Ансамбльләрне, Бөек Электр институты әлбәттә. Татарстан, Башкортстан җырчылары, татар, башкорт артистлары уртак проектлары ул әледән әле булып тора иде. Әмма ләкин менә бәлки мондый дәрәҗәдә масштаблы формада булмагандыр. Инде быел менә без безнең Мәскәүдәге партнерлар белән бу эшкә кериштек, һәм алдыга шөкер ул барып чыкты кебек. Менә безнең бүген соңгы Йомаклогова концерты һәм моңа арчы булган барлык концертлар шыгрым тулы залларда үтте. Бүген дә туланышлык. Бу инде әлеге проект халык тарафыннан кабул ителде дигән сүз. Бу проектның беренче зур уңышы, икенчесе менә сез әйтәсез, артистларны җыю җиңел булдымы? Бик җиңел булды. Чөнки Татарстан җырчылары да, Башкортстан җырчылары да бу проектны күптән көткән иде. Хәтта ки бездә бүген концертта бик озын. Без җырчыларны теге күпләп җырга тырыштык. Әмма ләкин алар күпчелеге әле киләсе проектларга да калды. Рәхмәт, Рифат абый. Фәнис, без инде әлеге концертны карарга килгән тамашачыларга кушылабыз. Татар һәм башкорт моңнарын кабат йөрәк аша уздыру өчен. Фәнис. Рәхмәт, Айгел. Пирамида күңелләшү үзәгендә барган татар һәм башкортларның дуслык күпере концертында минем хезмәттәшем Айгел Бәдретдинова эшләде. Әлеге сәгатькә менә шулар иде. Уңышлар сезгә. Сез көтеп алган, сез яраткан Болгар радиосы концерты 26 апрель Пирамида. Популяр җырлар авторы Наил Шәймәрдәнов «Бәхеттә шатлыкта» дип исемләнгән концертына чакыра. 20 апрель Түбән Кама, Халык иҗаты йорты. 21 апрель Яршалы Сара Садыкова концертлар залы. 22 апрель Казан филармония. 26 апрель Куян Эдвардның гаҗәеп сәяхәте. 27 апрель Супер Киел. 28 апрель Мәхәббәт күгәрченнәре. 30 апрель Кишер минән кил. Яңа бинабызга рәхим итегез. Сәлем, дустым. Син зур сынау алдында. Кая барырга, кем булырга, син каләм шарларга яратасың. 18 яшемдә мин дә шундый идем һәм телевидениене сайладым. Минем хөнәр ул бер юлы 1000 хөнәр. Мин һәр вакыт вакыйгалар үзәгендә. Көн саен кызыклы шәхесләр белән очрашу. Мин телевидение белән яшим. Эш минем өчен ул әле хобби дә. Безне дә уздырырга телисеңме? ТНВ грантын һәм безнең гаиләгә кушыл. Әйдә, ТНВ-га. Пожарному подразделению «Казань-Оргсинтеза» 55 лет. Три части оперативного реагирования, 213 сотрудников МЧС. Современная техника, оборудование и снаряжение. «Казань-Оргсинтез. Химия достижений». Семечки от Мартина. Мы помогаем сохранять традиции. Ты видела, какой Ленка фасад сделал? Имеешь в виду? Фасадные панели, водостоки, дренаж, конфетка. Альтопрофиль. Сделаем идеальный фасад для вашего дома. Ищешь автомобиль? Автоцентр Марка отдает японский Datsun за так. Узнай подробности по телефону 4 5 3 7.
серьезно, скидка в аптеках «Фармленд». Внимание! 20 апреля во всех аптеках «Фармленд» скидка от 15 до 20% на все. Запомните, аптеки «Фармленд». 20 апреля скидка до 20% на все. Искать дальше? Себе дороже. Если не Сан, то в Марке. В апреле 2 ТО в подарок. Телефон в Казани 4-5-3-1. Добро пожаловать в семью. Телекарта. Смотри, не переплачивай. 21 апреля в 10 часов Казанский государственный аграрный университет приглашает на день открытых дверей Института экономики. 26 апреля. Пирамида. Булгар радиосы концерта. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфир үз эшен хаватрышы белән дәвам итә. Хаватрышының иганәшесе җыелмалы җиһаз җитештерүче Данил Мастер компаниясе. Сыйфатлы һәм арзан аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер моны шуңа ашырыр. Апрель аенда 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Данил Мастер, Казан, Восстание, урамы 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча, көньяк көнчыгышта бөгелмә бауда знакайда урны белән яңгырлы, температура 9 градус җылы. Төньяк көнчыгышта түбән Кама, Актаныш, Лабугада бераз яңгыр явып үтәчәк, температура 5 градус. Төньякта Минзеле, Гржеминзелеевскида яңгыр булу ихтимал, 6 градус җылы. Төньяк көнбатышта Орша, Кукмара, Балташта яңгырлы булачак, 5 градус. Көньяк көнбатышта Болгар, Бош, Үпрәлидә шулай ук яңгыр көтелә, температура 7 градус. Үзәктә Чистай, Нурлат, Аксубайда урны белән яңгыр булу ихтимал. 7 градуска кадәр җылы булачак. Алдагы көннәрдә яңгыр ихтималы аз. Башкалабыз Казанда яңгыр явачак. 3 градустан 5 градуска кадәр җылы. Көньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы Төркемеш багнасының 746 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлыгы 83%. Җирнең магнит кыртыныч. Әлегем нәшулар, сезнең белән студиядә мин, Альбина Шахапова идем. Исәнемен яшик, сау булыгыз.